Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Бұл бізде 70 күнде 140 есеп жобамыздың 53-ші күні. Бүгін де параллельді реакция теңдеулер бойынша есептер қараймыз, бірақ енді бүгінгісі органикалық химиядан. Сірке қышқылы мен құмырсқа қышқылының 200 грамм ерітіндісін толық бейтараптауға 382 мл 10%-тік тығыздығы мынадай калий OH ерітіндісі жұмсалды дейді. Бейтараптау реакциясынан кейін ерітіндіні буландырғанда 68-де 6 грамм қатты қалдық қалған дейді. Бұл енді жаңа тұздардың массасы. Бастапқы ретінде қышқылдардың массалық үлестерін табу керек бізге. Так, онда бізде бірінші мына калий гидроксидін зат мөлшерін табудан бастайық. Бұнда зат мөлшері калий OH. Мына үшеуін көбейтіп, малярлық массаға бөлеміз. 382 көбейтілген 0,1 көбейтілген 1,1 бөлінген 56. 56 ол калий гидроксидінің малярлық массасы. Так, 382 көбейтемін 0,1 көбейтем 1,1 42 шығып отыр, оны 56-ға бөлем, сонымен 0,75. Ну, жоқтағанда 0,75 моль болды. Так, калий гидроксидінің зат мөлшерін таптық. Демек, мына қышқылдардың, мына сірке қышқылы мен құмырсқа қышқылының зат мөлшерінің қосындысы осыған тең деп айтсақ та болады. Өйткені бұлар бір негізді қышқылдар. Олар калий гидроксидімен реакциясын жазып қояйын. Калий OH-пен 1 мольда 1 моль әрекеттеседі. Сонда CH3 COO калий плюс H2O. Енді екіншісі де дәл осындай. H COOH калий гидроксидімен әрекеттесті. H COO калий, калий формиаты деген зат және H2O. Енді қараңыздар. Бізде мынау X Y не? Енді бізде мына калий гидроксидінің зат мөлшері 0,75, X пен Y-тің қосындысы 0,75. Демек, мына екеуінің де зат мөлшерінің қосындысы 0,75 деген сөз. Өйткені олардың зат мөлшерлері бірдей ғой. Міне, X те X, Y те Y. Онда бірінші теңдеу бізде X плюс Y тең 0,75 деген теңдеу шығады. Енді ары қарай қараңыздар. Мына бейтараптау реакциясынан кейін ерітіндіні буландырды дейді. Ол ерітіндіде бізде не бар? Мына екі тұз бар. Буландырғаннан су ішіп кетеді, тұздар қалады. Онда анау 68-де 6 грамм деп отырған мына екі тұздың массасы. 68,6 грамм мына екі тұздың массасы. Онда біз мына тұздардың малярлық массасын табайық. 59-ға 39 қосамыз, 98 грамм моль. Мына жерде 45-ке 39-ды қосамыз, 84 па? Грамм моль. Так, 84 дұрыс. Енді онда бізде екінші теңдеуіміз 98 X плюс 84 Y тең 68-де 6. Болды міне. Бізде жүйеміз дайын. Сонда бұл жерде ең бастысы мына сөздің мағынасын түсінсеңіздер болды. Бейтараптану реакциясынан кейін ерітіндіні буландырғанда осынша қатты қалдық қалды деген, мына қатты қалдық ол мына екі тұздың массасы екенін білсеңіздер болды. Жүйеміз дайын. Енді бізге мына бірінші теңдеуді 98-ге көбейтейік. 98-ге көбейтсек, онда 98X, 98Y, 0,75-ке көбейтеміз. Онда 73-те 5 қойдым. 98-ді көбейтем 0,75-ке. Я, 73-те 5. 73,5. Онда 98X, 84Y, 68-де 6. Енді азайтып жерсек, X-іміз жойлады. 98-ден 84 азайсақ 14Y. 73-тен 68, 5, ну, 4-те 9. 4,9. Енді мына жаққа есептеу қояйын. Онда Y-іміз 4-те 9-ды бөлеміз 14-ке. 0,135 па? 4,9, ой, 4,9 бөлінген 14-ке. Я, 0,35 екен. 0,35 моль бұл бізде Y ол құмырсқа қышқылының массасы. H-CO, зат мөлшер. Енді X-ті қалай табамыз? X пен Y-тің қосындысы 0,75 деп отыр. Онда X-іміз тең 0,75-тен мына Y-ті азайтамыз, яғни 0,35-ті азайтсақ, онда 0,4 моль ол сірке қышқылы. Енді массаларын табамыз. Масса мына құмырсқа қышқылы H2OH ол 46 малярлық масса, сонда 0,35-ті көбейтеміз 46-ға. Так, 0,35-ті 46-ға көбейттім. 16-да 1 грамм дейді. 16,1 грамм. Ал енді екінші масса сірке қышқыл CH3 COOH
Bunun zat mөлшері 0,4 болды, малярлық массасы 60, онда 24 грамм. Енді осы жерде шатасып кетпеңіздер. Бізде най әдетте біз мынадай есептерде мына екеуін қосып, сосын қоспаның массасын тауып, ары қарай процент табатын едік қой. А бірақ мына жерде міне, бастапқыда 200 грамм ерітінді деп отыр. Осы ерітіндідегі біз әр қайсы қышқылдың массасын таптық. Енді ерітіндідегі үлесін деген сөз, бұларды 200-ге бөлеміз. Сонымен омега HCOOH ол 16'da 1'di. Bölemiz 200'ge, köbeytemiz 100'ge. Sonda 16'da 1'de 2'ke bölemiz, o 8,5 payız. Şimdi dəl osılay bizde kumırsqa, sirke kışkılınınkinde 24'te bölemiz 200'ge, köbeytemiz 100'ge. Sonda men budan 12 payız. Bu oldu cevaplarımız 12 payız, yani 8,5 payız degen cevaplar dursa egen. Cevabı düşündük qoy, sonda sizlerde mına qatlı qospa degende osı jerin dursa bilip alsaŋızlar bol, sosunda en soŋında аяқтайтын кезде мына қоспаны өзі мына екеуін қосудың қажеті жоқ, оларды 200-ге бөлеміз. Енді әдеттегідей дәл осындай бір есеп сірке қышқыл мен пропион қышқыл деп берілген. Бұны өздеріңіз шығарып жауабын жазып кетіңіздер. Ертең кездескенше аман сау болыңыздар.